Біржан сал ауданының тұрғыны Гүлсара Кәкімова 7 баланың анасы. 10 жылдан аса тұрғын үй кезегінде тұрған ол 2018 жылы жалдамалы пәтерге қол жеткізген аудандағы жалғыз көп балалы ана. Пәтер жалдап көп қиындық көрген ана бүгінде мемлекет тарапынан атаулы әлеуметтік көмекке де ие. Елімізге рахмет, сол бізге осындай алға басамыз деп бізді ұмтылсақ та бізге көмек ретінде осындай пәтер үлкен жылы алтын алқа берген, соған арқасында ал 16 мың ай сайын төлейді. АСП төлейді бізге. Ол жағынан өте үлкен көмек болды. Біржан сал ауданында бұған дейін тұрғын үй құрылысы жүргізілмеген болатын. Биыл қаңырап бос қалған үйлерді қайта қалпына келтірудің нәтижесінде 2 үй тапсырылмақ. Бұл үйлерден 7 пәтерді көп балалы аналарға беру жоспарланып отыр. Ал облыс бойынша биыл 366 көп балалы отбасыны баспанамен қамту жоспарланып отыр. Планируется распределить 366 пәтердің 178-і жалдамалы тұрғын үй құрылысының нәтижесінде берілсе, 36 пәтерді бюджеттен үнемделген қаржыға сатып алу көзделген. 57 пәтер демеушілердің қаржысына, 79 пәтер 2018 жылы бой көтерген жалдамалы үйлер есебінен беріледі. Бүгінде облыс орталығында тұрғын үй кезегінде 10 мыңға тарта адам тұр. Олардың 300-ден астамы көп балалы отбасы санатына жатады. Шаһарда бой көтерген 7 жалдамалы баспанадан көп балалы аналарға 63 пәтер берілді. Қазірде тағы бір үйден пәтерлерді үлестіру жұмыстары жүріп жатыр. Бибінұр Амырханқызы, Дархан Сағын, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.